Тәуелсіздіктің мерейтойына орай өңірдің тәртіп сақшылары 25 игі іс акциясына атсалысты. Жалғыз ілікті зейнеткерлер мен мүгедек балалардың үйіне барды. Аринаға тәртіп сақшылары мүгедек арбасын берді. Енді 5 жасар қыз далаға жиі шығып тұратын болды. Осы күні полиция өкілдері өзге де балақайлардың қал жағдайын білді. Балғындар қонақтарды көрген бетте қуаныштарын жасырмай бар өнерлерін ортаға салуға тырысты. 9 жасар Лирада кішкентай інісі мен сіңілілеріне қарай алысатынын айтты. Оның әкесі Манап Серікбаев 4 баланы бір өзі тәрбиелеуде. 25 игі іс-шарасы аясында ішкі істер департаментінің қызметкерлері кембағал жандарға түрлі сыйлықтар мен медициналық жабдықтар үлестірді. Жер үйде тұратындарына отын көмірін жеткізіп берді. Аталмыш акцияға аудандық ішкі істер бөлімінің қызметкерлері де үлес қосты.